Ассаламу алейкум достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге алмадан жасалынған жұмыртқасыз табада пісірілетін бәліштің рецептісімен бөлісетін боламын. Ең алдымен бізге алма қажет болады. Алманы өздеріңіз қалауларыңыз бойынша қосасыздар. Осылай турап аламыз. 150 грамм айранның сары суын қосамыз. Үстіне жарты шай қасық тұзымыз қосып, жақсылап араластырамыз. Оның үстіне шекерімізді, сұйық майымызды қосып, жақсылап араластырып, қопсытқыш қосылған ұнымызды үстінен салып, осылай жақсылап біркелкі массаға дейін араластырып аламыз. Қызып тұрған табамызға сары май мен сұйық майды араластырып, екеуін ерітіп алып, алмаларымызды қуырып шығамыз. Үстінен қамырымызды құйып, осылай туралған алмаларымызды әсемдейтін боламыз. Өз қалауларыңыз бойынша әсемдесеңіздер болады, мен осылай әсемдедім. Бәлішіміздің асты пісті. Енді бұл жерде айтып кететін нәрсе, келесі бетін аударғанда осылай қақпағындағы буды сүртіп отырыңыздар. Енді бәлішіміздің келесі бетін пісіріп алатын боламыз. Ол үшін біз түсіріп алатын табамызды, әлде үлкен табағымызды майлап алуымыз керек. Егер майламасаңыздар, бәлішті аударғанда жабысып қалады. Мінекей біздің бәлішіміздің екі беті пісті. Өте әдемі, нәзік, иісі керемет болып пісті. Кесіп көрсетемін. Алмалары жұмсақ, әрі табада тез піседі, әрі оңай, пешсіз, жұмыртқасыз, миксерсіз осындай бәлішті пісіріп берсеңіздер болады. Достар, егер видео сіздерге ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, лайктарыңызды басып, комментария қалдыра отырыңыздар. Көргендеріңізге рахмет. Сау саламатты болыңыздар.